Al bu men akim. Men akim anaşım men kıdırganda ötte jaksı göredi. Aketay, selam dek boyunuz kamerağa. Sagim, Sagim de kimge joldap jatırmız? Bol bizim selam bolşaq otbasımızga. Bir künüm birge oturup osını köremiz. Aa, jagaysın balam. Al bu men anaşım. Bol altın adamdan artık adam barma dep ölen jasayım ba? Tilinen aynaldım balam. Anaşım, külümdep kameraya salem deniz. Balam, kolumdan olsa zaten spitim buldu o. Kümge salem jolda jatır mız? Bu men lişni blogum o. Bol şaqta şetelge ışık bitsem, osu men sağırışımı basam. Jaraytsın balam. Ağa, biz de kosıp etsen şikinonuzga. Ya, biz de tüsürbe alınız. Aytpese biz renjip kalamız. Üy, jandarım sol. Jarayt, kel oy. Külümdeyimiz, külümdeyimiz. Üy, Asima sen osu video tüsürde öltüredi kensin. Almira kışkene blaytır. Üy, Jandır qayda? Jandır kelsi. Joq ağa, özlerin se berindirşi. Üy, tırıspay keş bol. Üy, buzuqtar qayda? Buzuqtar? Üy, buzuqtar kelsindir. Ey, bizim iki kişkentaylarımız qayda? Şunmen de Asya, kişkentaylar qayda? Jana sendirin kastarında boldum ispe. Kaz, akeme aynalan karap şıgayın. Men de senmen birge barayın. Ya, tez-tez karap şıgındır. Jür, Nurik, biz birge baramız. Anjaqta qaraymız. Ay, aru! Aruna? Aruna! Ay, aru! Aruna! Ахрам, мында қара жүрек, мына жаққа кеткен секілді. Иә, маңдарыш, найыр ас екен. Иә, шынымен де қалай байқамағанбыз. Ай ару! Аруна! Ай ару! Ана жақты қарасам екен. Мүмкін айғаласам естіп қалар. Қайда кетті екен? Көмектесіңдер, көмектесіңдер, кім бар? Әке, біз мұндамыз. Аяғы, оған не болған? Біз ойнап жүргенде қоян көрдік. Соны ұстап аламыз деп, қалай асыға кетіп қаламыз деп білмеймін. Кішкене жүгіргеннен айырудың тынысы тартылды. Мен сіздерді көмекке шақырайын десем, айыруды далаға тастап кете алмадым. Бір-екі рет айғағынан ешкім естімеген сияқты. Жарайды, кеттік. Анашым, олар жаңа ғана ақмында ойнап отқан еді ғой. Я, менің қасымда жүгіріп қуаласпақ ойнап жүрген еді. Қастарында жүрсе енді қарамайсыңдар ма дұрыстап? Енді біз білмей қалдық қой. Я, анашым, мені кешірші, мен де байқамай қалдым. Жандарым, еш алаңдамаңдар. Олар аман есен қазір әкелерін алып келеді жарай ма? Я, аман есен болса екен. Тез, жетектердім шақыңдар. Ей, әкеміз қаудан алыспыз ғой. Сонда да хабарлассайшы. Кеттік енді өзіміз бағынсаға. Сәлем супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін атанаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Қыздарыңыздың жағдайы бір шама жақсарды. Ертең Құдай қаласа палатаға шығарамыз. Біз қызымызды көре алмаймыз ба? Өкінішке орай жоқ. Бүгін жақсылап демалсын. Таңдатып қалды. Ертең келіңіздер. Жарайды. Қызымыз аман болса болды. Асхат, қатты көңілге алма. Ештеңе шық жақсарып кетеді. Айтпақшы, мемлекет операцияны өзі көтеретін болды.
көп балалы отбасыларға солай қарасып жатыр екен қазір. Рахмет тәйге, мен сіздерге өмір бақи қарыздармын. Балалар, жүріңдер. Я-я, тыңдап тұрмын. Я-я, болды. Қаз бағамыз. Не болды, не дейді? Жүр кеттік, жолды айтам. Папам мен мамам қайда кетті? Қазір келеді, уайымдама. Айырудың жағдайын білуге кетті. Ал егер айыру жақсарса, үйге алып келеді. Қолымыздан келер шара болғанда ғой, ойланбастан барар едім. Ойландаш, кенеттен айыру жазылып кетсе. Иә, ондай болса қанекей. Барлық адам ойлағандай болса, әлде қайда басқаша болар еді. Кішкентай болсақ та мал өмірдің ашысын астатпадық. Енді дұрысталғанда мына жағдай. Енді ата-анамызға көмектесек барлық жағынан. Барымызға да қиын. Әсіресе анамызға. Өз денсаулығына қарамай жүгіріп жүр. Мамамды сағындым. Кішкене шыдай тұр, қазір келеді. Саламатсыз ба, Амантай аяулы қай палатаға ауыстырылды? Қазір. 5-ші палатада. Солға бұрыласса. Ага. Сіздерге кіруге болмайды. Науқастың халі нашарлап жатыр. Анашым аянды, анашым қат жашапсыз ғой. Жоқ жаным. Айыры. Қызымызда бәрі жақсы, ол палатасында. Жоқ-жоқ, жатты саған тұрға алмайды. Қызымыз жақсы, уайымдама, сәрден соң кіргізеді, бірақ... Не бірақ? Наркоздан кейін, наркоздың күшін көтерімай, комаға түсіп қалыпты. Оның жүрегі әлсіз қазір. Врачтар біраз уақыт комада жата тұрған дұрыс дейді. Мен не істейміз, пап? Білмедім. Бізге тек қана күту керек. Біздің қызымыз өте мықты. Әлі қасымызда ойнап күліп жүретін болады. Балалар, Құдайдан үміттерін үзбеңдер. Айыры оянғанда күніге қыдыртатын болам. Ал мен болсам, күні бойы бауымызда қалып беремін. Ал мен көп ертегілер айтып беремін. Ал мен велікте бұды үйретемін. Айтқандай, Аяғы комада жатса да бізді естиді. Сондықтан оның жанына барған кезде қызықты әрі жақсы әңгімені айтатын болыңдар. Пап, күлдіреміз де оятып болмаймыз ба? Оятқан ұнатпайтын еді ғой. Қайта оның оянғаны жақсы. Атап айтсе, айырымен байланысты қызықты оқиғаларды алып, келіп айтайық. Я-я, келісемін. Ондай оқиға өте көп қой. Айырымен өткен әр күніміз кино ғой. Ендеше, бағықтарың бір-бір қызықты оқиғаны дайындаңдар. Анасы, сен де дайындайтын бол. Жарайды. Енді қазір қайтайық еге. Барып дұрыстап айтатын әңгімелерді дайындайық. Жоқ, саған әлі туға болмайды. Ештең етпейді, маған балалар көмектесе. Сәлем, қарындасым. Мен сол баяғы Нөрекпін ғой. Өзгерген түгім де жоқ. Айыру, ертерек ояншы. Мен сенімен қыдыратын күндерді, әсіресе сабақтан қайтқан күндерді сағындым. Және ас үйде анамызға бірге көмектескенді. Ас үй демекші, есіңде ме? Анашым, қамырды бұлай елейді ма? Иә, солай елейді. Нұрек, сен кесілген нандарды әкеле бер, мен анжыға барып пісіре берейін. Аха, жарайды. Илеп болсаң кесе ғой. Қалай кесейін, домақ қылып па? Енді үш бұрыш қылып кеспейтін шығарсын. Түу, енді сұрап жатырмын ғой. Домақ қылып кесе бер, арасында төрт бұрыш қылып та кесіп қой. Сосын бәрі әртүрлі болып қалады ғой, қонықтардан да ят болады. Одан да бәрігін бірдей қылдырып жасайық та. Жарайды деген болсын, бәрібірсе мен сөз таластырып жеңе алмаймын. Балам,
Кесілген қамырларды әкеле қой, мен пісіре берейін. Аха, жарайды. Илеп болсаң кесе қой. Ту, әдемі кесе декенсің ғой, кіп кішкентай болып алып. Шақта абайла. Енді бұл мен ғой. Анашым, сізге хабарласып жатыр, жұмысыңыздан ау деймін. Қане? Аха, ғой. Айару, қарасай, өй. Шашы баласыз тәзір. Не істедіңіз, аға? Тез мама келгенше салып қоя салайық та. Мыналардың бәрігі болғанды ғой. Сонда да, тек сен мамаға айтып қойма. Я, мен айтып бермеймін ғой. Тек мыналарды дастарханға қоя алмаймыз. Мама біліп қояды, қонақтардан да ұят болады. Одан да бәрігін пісіріп, бәрігін жеп қояйық. Қуасың ба? Осынша бауыржақты ма? Қалай? Онда таңда. Мамаға айтамыз, немесе өзіміз тындырамыз. Сол күні бауыршақтарды жеп, ішім қатты ауырған еді. Ал сен ауырмадың, батыр екенсің. Сол күні бауыршаққа тойған күн болды ғой. Енді сен оянғанда тағы жасаймыз. Әдейі құлатып алып, қалғандарына береміз. Қызық болсын. Бастысы сен, ертерек ояншы. Анам, уақытым болды. Шыға ғой. Көп мазалай бермен. Қайда келе жатсың? Бүгін мені мама аяруға алып барды. Мама аяруға қарап, мен қасында көмектестім. Мен аяруды сағындым. Онсыз ешқандай ойыным қызық емес екен. Білесің бе? Мен аяруға өз оқиғамды айтқан. Аяру жымиып күлгендей болды. Бүгін кешкісін мама тағы барады. Қаласаң сен бірге бар. Әрине барам. Оған айтар әңгімем жиналып қалды. Кеттік ендіше, мамаға барып айтайық. Пап, мыналардың бағасын дәптерге көшіріп жаза берейін ба? Иә, қызым, содан көшіріп жаз. Қателігіңді түзе. Енді мен адам болғаннан кейін қателесіп кетуім мүмкін де, қызым. Аха, жарайды. Сіздің қателесетін себебіңіз, сіз көзіңізді тақпайсыз ғой. Маған ыңғайсыз ғой, қызым, көзіңдік. Саған сенгеннен кейін тақпаймын да мен. Пап, Аруна екеуміз балмұздақ жегіміз келді. Ей, алып қалмайсыңдар ма? Қайдағы күніге жеп жатқан жоқпыз ғой. Иә, күнара жеп жүрміз. Әке бұларға сол балмұздақ бөтегін алып бере салу керекші. Жартысын жеп, жартысын сатады дейсің ғой. Мынауың жақсы дей екен бағам. Я, біз сата береміз, қандай зат болсын. Елестетші, балмұздақ сататын бөтегіміз болса, қалаған кезде жеп, қаласақ сатып, я, пап, бізге сондай бөтег алып берші. Жарайды, қызым, кейін алып беремін. Балмұздақ қай жерде? Мына тұрған жерге өзіміз бара береміз ғой. Адасып қалмайсыңдар ма? Пап, біз уже үлкен қызбыз ғой. Ау, ойбай, онда біз қартайған шығармыз. Олар кішкентай болса да тілдері тас шығарады ғой. Жарайды, мынаны бітіріп тастайық. Әке, біз мынаны біткеннен кейін боспыз ба? Боссыңдар, иә. Бір жаққа барайын деп едіңдер? Бір жақ болғанда базардан аяруға кішкене сыйлық алайын деп едік. Көп ұзамай келеміз. Жарайды, бара беріңдер. Қалғанын өзім жинай саламын. Пап, мен біттім. Жарайды, маға десіз қызым. Мен қызым пысық қой.
Sen de onda kaytuğa dayındara bir. Kaz bağırganın kesin kaytamız. Jaraydı. Almira, ау, сіңліңе қандай қызықты оқиға дайындап кел? Көп оқиғалар дайындадым, бірақ білмеймін, қызық па, қызық емес пе, менің ойымша айыруға ұнаса болды. Әрине, ботам айыруға ұнай. Оның білесің ғой, есте сақтау қабілеті жоғары. Иә. Сен сіңліңнің қасында бола тұр, жарай ма? Жақсы. Дәрігерлермен барып сөйлесіп келемін. Жақсы? Жарайды. Білесің бе, айыру, мен сені қалай сағынғанымды. Мен бұл үйге келмей тұрып, мүлдем басқаша едім. Үнемі жалғыз жүретінмін. Басқалармен дос болу мен үшін бір үлкен тау секілді көрінетін, шыға алмайтынын көрінеді. Бірақ сен де бауырмен жолықтырғанға Құдайға шүкір. А, айтпақшы, мен саған айтқым келіп тұрған оқиғанда, сол кейіпкердің жан дүниесі маған қатты ұқсайды. Бірақ уайымдама, аяқ жағу бақыты болып бітер. Ерте-ерте-ертеде. Сәлем, қарындасым. Сен бізді ұмытпадың ба? Біз сені ұмытпадық. Бүгін мен саған ертегі айтам. Мен білмеймін ғой, саған ұнай ма, ұнамай ма. Сондықтан ең қызықтысың және әсерлісін алып келдім. Біз сені қатты сағындық. Сен бізді сағындың ба? Жарайды, мен сені естіп тұрған білемін. Сондықтан осы ертегіге бірге барайық. Ерте-ерте-ертеде үлкен патшалықтың әдемі ханшайымы айыру болатын. Өз патшалығы арқылы ағып жатқан өзен жағасында ойнап жүрді. Күн жарқырап тұрды, ал айыру аяқ киім шешіп, суда жүруді шешті. Кеттен ол өзенде бір түрлі нәрсені байқады. Бұл оған қарай баяу жүріп бара жатқан үлкен біреу еді. Айыру қорқып, өз сарайына қарай жүгірді. Бірақ әлгі біреу одан жылдамырақ болды. Әлгі ханшайымды қуып жетіп, өз қапшығына салмақшы болды. Кенттен ақ атқа мінген рыцар пайда болды. Рыцар жарқыраған сауыт киіп алған, өте сұлу жігіт болды. Ол қолында үлкен қылышын сермеп жібергенде, әлгі біреу ұшып, құлап түсті. Әлгі рыцарға қарай ұмтылып күресе кетті. Екеуі ұзақ уақыт алысты. Рыцар қылышымен әлгі біреуді өлтірді де, ханшайымды құтқарып алды. Осылайша ханшайымның рыцар ең жақын достарға айналды. Олар көп уақытты бірге өткізіп, патшалықта серуендеп табиғаттың сұлулығын ләззат алды. Бұл қызықты оқиға барша патшалықтарға таралды. Кішкентай ханшайымды құтқарған ақ боз аттағы рыцар енді үнемі ханшайымның қасында қалып, оны қорғауға уәде берді. Міне осылай, мен ертегім саған ұнады деген ойдамын. Бірақ ана рыцар ханшайым ағасы болады. Бірақ ағасы десем, бұл турецкий сериал сияқты болып кетеді. Бізге осы ертерегінде ханшайым жетіспей жүр. Сондықтан сен тезірек ойыншы. Біз сен қатты сағындық. Айару, сен қашан келесің екен, мен сені сағындым. Мен сендерге бара алмай жатырмын, маған көмектесші. Әрине көмектесем, сен менің бауырымсың ғой, не істеу керек? Білмеймін, мынау қараңғы түнектен шыға алмай келемін. Онда сен менімен жүр, мұнарықта бір жарық көрінеді, сонда қарай барайық. Қайда жарық? Мен көрмей тұрмын. Не, мұнда менің қолымнан мықтылап ұстап бал, мен жетектеп бұл жолдан бізді алып шығарамын. Жастапамның аубынан Жан едім қыдыр жан
жаққан алдым ба? Кетті ойнап жүгіріп. Аспандағы ай мекен, шекер мекен, бал мекен. Кеттім оны сағынып. Қошақан, қошақан қайдет. Қызым, есіңде ме ол сөре? Сен кішкентайыңнан ол сөремен оянып, ол сөремен ұйықтайтын едің ғой. Сен қалың ұйқыңнан Сен қалың ұйқыңнан оянбайынша мен күніге ол сөреңді айтудан жалықпаймын. Жаным, сен тек оянш, біз тастап кетпеш. Сен әкең екеуміз қанша күттік. Сен бізге Алланың берген сыйысың. Кезінде әкең екеуміз алғаш үйленгенде көп баламыз болса екен деп армандадық. Алайда мен бала көтер алмайтын болып шықтым. Бармаған жеріміз баспаған тауымыз қалмады. Арада көп жылдар өтті. Ешқандай ем қонбады. Асхат екеміз қандай қиындық келсе де бірге тұрдық. Бір күн Асхат үйге Мейіржанды алып келді. Содан бері үйіміз жайына түсті. Менің балаға деген махаббатым оянып, тағы да Жаннұр мен Альмираны асырап алдық. Отбасымыз күннен күнге үлкейе түсті. Содан әр жыл сайын балалар үйінен балаларды асырап алып, отбасымызға Ахран мен Жан келді, Асима келді. Осы әрекетімізге Алла берді ма, көп жылдар салып, мен жүкті болдым. Қуанышымда шек жоқ. Сені босануға аз уақыттар қалғанда түн ортасында есік қағылды. Ашып қарасақ, кішкентай ғана аруына шықты. Айналасында ешкім жоқ еді. Біз еш қиналмастан оны да асырап алдық. Міне қызым, сен мына өмірге келмей тұрып, Алла бізге осынша бақыт берді. Енді Алла сен де бақытымыздан айырмас екен. Аруна, неге көңіл күйің жоқ? Мен айыруды түсімде көрдім. Қайта жақсы емес па? Кішкене болса да сағынышыңды басасың. Мен қорқынышты түс көрдім. Айару қараңғы түнектің ішінде жүрді. Мен оны тауып алып, жаққа қара жетелей бергенімде, мен оны таппай қалдым да шошып оянып кеттім. Иә, шынында да қорқынышты түс екен. Болды, ештеңе етпейді. Түс үлкеннің тезегі деген. Жақсылыққа жоре, кел, шай іше ғой. Айтпақшы, Жаннұр, сен бүгін барасың ба айарудың қасына? Иә, мен осы күнді асыға күттім. Мен қашан барам? Сен папамен бірге барасың. Әйтпесе кішкентай қыздарды кіргізбейді ғой. Ал мен қашан барады екен? Сен мен жүр. Қазір үйдегілер жұмыстан келген соң бірге барамыз. Жарайды. Бүгін неге ерте қайттық? Әке айтты ғой, барып демала беріңдер деп. Енді не істейміз, не болады? Айтқандай, сендер айырға сыйлық алдыңдар ма? Жоқ, әлі алмадық. Кішкентай ойыншық іздеп едік, таппадық. Кішкентай ойыншық дегенде кішкентай қонжық аламыз деп ойлағанбыз. Мен бір жерді білем, онда ойыншық көп. Неге сонда барып қарап көрмеске? Мынауың жақсы идея, кеттік.
Есінде ме жандар, аяру кішкентай кезінде жоғалтып алған едік қой. Иә, ол күнді ешқашан ұмытпаспын. Ендеше сол оқиғаны айтып берейік та, аяру ол кезде кішкентай болды ғой. Иә, сол оқиға есінде емес шығар. Бірде жандар екеуміз аяруды алып саябаққа шықтық. Үшеуміз тамақтану үшін сол кафеге кірдік. Кафенің қасындағы ойын саябаққа келдік, ал аяру осы әткеншекті теуіп отты. Біз жанар екеуміз суреттерге түсіп, бір-бірімізге суреттерімізді көрсетіп әлек болдық. Ал аяру әткеншекте отқан. Кенет аяру үлкен каруселге мініп кетті. Біз оны байқамадық та. Бізге суреттеріміз ұнаса болды ғой, ұятынай, жұрт көрсе күледі ғой. Иә, айтпа. Кенет мен аяру отырған әткеншекке көзім түсіп кетті. Қарасам, аяру жоқ. Біз жан-жақта іздей бастадық. Аяру каруселдің үстіне мініп кетіпті. Біз екеуміз саябақты түгелмен қарауды шештік. Мен екіретін шығатын жақты, ал Асима болса балмұздақ сататын жақты іздеуге кетті. Иә, ол қималы балмұздақты жақсы көретін еді ғой. Екеуміз саябақты түгелмен қарап шықтық, бірақ аяру жоқ. Аяру каруселден түсіп, біздің қасымызға келіп, балмұздақ әперіңдерші деді. Мен шошып кеттім де, оны құшақтап алдым. Деп оқиғамызды аяқтаймыз. Солай аяру, біз сені сөйтіп жоғалтып алғанбыз. Аяру, ертерек ояншы, қайта саябақтарды қыдырамыз. Біз сені сағындық. Сәлем аяру. Мынау саған ағаларының кішкентай сыйлық. Я, ертең оянғанда осымен ойнайсың. Міне, біз де келіп қалдық. Біз сенімен қызықты оқиғанымызды айтып беруге келдік. Өз оқиғамызды айтамыз ба, әлде ойдан шығарамыз ба? Ойдан шығарғанымыз ұнамай қалса ше? А, я, ол да бар. Жоқ, есімде ма, бір-бірімізге ренжісіп қалып едік қой. А, я, есімде. Сол кезде бізді айыру татуластырып еді ғой. Сол оқиғаны айтып берейік. Бірде Ахрам екеуміз үйде компьютер ойнап жатқанбыз. Ойнап жатқанбыз емес, сен маған бермей ойнап жатқан едің ғой. Иә, енді сол екеуміз ғой. Иә, сөйтіп біз компьютерге таласа кеттік. Ал аяру бізге қарап қойып, өз ойыншықтарымен ойнай берді. Ал біз аяруға қарамай күресіп жаттық. Ахрам менен жеңіліп қалып бөлмеден шығып кетті. Жеңілмей қайтеміз, өз үлкен. Мен сыйлап бере салса болады ғой. Содан мен ренжіп шығып кеттім көшеге. Әткеншекте ренжіп отсам, аяру маған бір жапырақ қағаз алып келіп тұр. Ал қағазды ашып қарасам, ішінде Ахрам, сен ең керемет бауырсың, сәлеммен Жангелді деп тұр екен. Я, маған да аяру келіп кішкентай қағаз ұсынды. Ашып қарасам, Жангелді, сен керемет бауырсың, сәлемнен Ахрам деп жазып тұрған. Мен қағазға қарап ұзақ ойланып отырып қалдым. Мына істеген әрекетім дұрыс болмады ғой деп. Ал аяру сол мезетте бөлмеден шығып кеткен еді. Я, мен де ойланып отырдым. Менің әрекетім де дұрыс емес болды ғой. Ағамның көңіліне тиетін сөз айтып қойдым ғой. Деп ойланып отырдым. Аяру әткеншекпен ойнап кетті. Баяғыда балалар үйінде жүргенде өз бауырым болса екен деп армандайтынмын. Ал ата-ана туралы мүлдем ойыма келмейтін. Себебі қойшы айтпай қояйын. Содан мен ініне кешім сұрауға жүгіріп үйден шықтым. Ал мен отыра бердім. Өз келіп бірінші кешірім сұрасын деп. Неге дейсіздер ме? Себебі ала айтады. Аға мен іні жалын жалдасып қалғанда кім бірінші кешірім сұраса соған жәннат делінген. Мен жәннатқа бірінші ағамның барғанын қаладым. Міне, осылай мені қарындасым мен бауырым бір апаттан сақтап қалған болатын. Міне, біздің естелік оқиғанымыз. Аяру, сол оқиғадан кейін біз Ахрам екеуміз мүлде ренжітпегенбіз. Иә, біз әр қашанда аға, іні және дос болып келеміз. Тек екеуміз ғана емес, барлығымен де солай. Аяру, сен бізге керексің. Тезірек ояншы. Әтпесе біз тағы да ренжісіп қаламыз. Иә. Балалар, неге көңілсіздік? Мен ойымша барлығы аяруды сағынды. Иә, онымен ойнағанды сағындық. Қашан оянады екен? Дәрігерлер жағдайды бір қалыпты дейді. Еш өзгеріс жоқ. Сонда біздің оқиғаларымыз әсер етпеген ме? Білмедім соң, қызым. Жоқ, Асима, олай емес. Ұнады ғой, бізге тек күту қажет. Анашым, сізде барып өз оқиғаңызды айттыңыз ба? Е, балам, мен оны күніге айтамын ғой.
әр түрлі оқиғалар, сендердің не істеп жүргендерің бәрін айтамын. Енді тек әкеміз ғана қалды, оқиға айтпаған. Пап, сен неге айтпай жүрсің? Мен кезегім келмеді айпост. Балалардың бәрі барып болды. Жарайды, ертең барам. Жұмысқа онда ертең сендер жауаптысыңдар. Мейіржан, сен алдың бәріне қарап жүр жұмыста, мақма? Аяру, қызым? Ау, пап. Не ойнап отырсың? Ағаларым алып келген қойыншықпен. Аяру, қызым, сен ағаларың үйде күтіп отыр. Менімен бірге үйге барасың ба? Я, әрине, бірақ мені жібермейді. Қазір мені басқа жаққа алып кетеді. Аяру, қызым, сен біздің Құдайдан сұрап алған қызымызсың ғой. Алла Тағаланың өзі сені бізге бақыт ретінде жіберген. Бізді сол бақыттан айырмақсың ба? Әке, мен сіздерді жақсы көремін, бірақ мені шақырып жатыр. Сау болыңыз, мен сізді қатты жақсы көремін. Аяру, қызым, кетпеші, аяру! Аяру, кетпе! Сен отбасын жақсы көресің бе? Әрине, олар мені қатты жақсы көреді. Сенің отбасын қандай, маған айтып берші? Менің отбасым әлемдегі ең керемет отбасы. Олар өте бауырмашыл, бір-бірін қатты сыйлайды. Әлемде бауырлар сайысы болса, менің бауырларым жеңіп кетер еді. Өйткені оларда ешкімдері жоқ еді. Алла менің әкеме, анама бәрі оған жинап берді. Менің әкем мен анам бәрі бақытты қылдыру тырысты. Бәрін қатты жақсы көреді. Мен олармен өмір сүргім келеді. Керемет айыру. Я, сен олармен бақытсың. Бірақ мен сені одан да... Міне, осылай Аяру аяғынан тік тұрып, отбасымен аман-есен қауышты. Жанұя мүшелерінің айтқан оқиғалары Аяруды мына өмірге қайта келуіне себеп болды. Аяру мен балалар бұл өмірде өз отбасыңнан артық ешкім жоқ екенін түсінді. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.
kızlarınızın жағдайы бір шамаң деп қызарды. Не болды, аппаз, айтшы, не болды? Айтшы. Қойшы, мынаны қайтамыз деп отыр, қойшы, аппаз. Болды, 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 дайын. Қызларыңыздың жағдайы бір шама жақсарды. Ертең Құдай қаласа палатаға шығарамыз. Неге күлесіз? Йо-мая. Е, Дарбан, бірге бастаса, йо-мая, аппажан. Құтым, аппаж. Құсқалатыр. А, ұр, сіз күліп қоймаңызшы. Сіздің көзіңіз бері қойбатыр, жа? Жаман. Қайттан баста қойдыңыз. Не ішім? Операцияны айтпақша, мемлекеттің өз көтеретін болды. Қазір көп балалы отбасыларға. Жөмсәне! Жөз-жоқ саған туға болмайды. Ештен етпейді, маған балалар көмектесіп. Қатын тыңдамайды екен досында, я? Аягу, қызым, кетпеші, аягу! Аягу, кетпе! Жаным! Мен есім Серға Жангелді, жасым 12-де. Қарағанды облысы Қарқаралы ауданы Егінділақ ауылында тұрам. Ахрам мен орманға барып, сол жердегі Ахрам екен біздің диалогымыз ұнады. Сол жер. Тағы да басқа жерлерден ұнады. Мен әжем мен мамамның баласымын ғой. Сондықтан мен әжеме, нағашыларымның бәріне де алғыс жолдаймын. Атама, әжеме. Мен Жалихан Нұрмұхамед Жанатханұлы, жасым 11-де, Қарағанды облысы Жыбай районында тұрамын. Мен өз әкешіме, туғандарыма рахметімді айтамын, маған осындай шанс беріп отқандарына көп рахмет. Және маған осы кино өте қатты ұнады. Қызықты сәт. Бауырсақ жейтінгіз. Мен Абдумалик Альмира, жасым 11-де, Қарағанды облысы Шахтинск қаласынан келемін. Мен өз ата-аналарыма үлкен алғыс айтам. Себебі олар тек қана осы киноға емес, екінші киноға да шанс берді. Және де осы режиссерға, операторға барлығына алғысымды беремін. Я қатынады. Әсіресе, когда айыруға оқиғамды айтқанды, бұрыш себе. Мен аты жөнім Тоқтам Мұратжан Нұрнат қызы Бұқар Жырау ауданы Тоғызқұдық ауылынан келемін. Мен өзі ата-анама және осы киноға түсуге мүмкіндік берген үшін рахмет айтамын. Режиссерға барлығына рахмет айтамын. Аяруға баңсада жатқанда әңгімеміз айт сол жер. Және саябақтағы. Менің атым Аяру, Асауова Аяру, жасым 8-де, Теміртау қаласында тұрамын. Өзімнің әкеме, анама, отбасыма бәрі оғыне рахмет айтамын. Режиссерға, операторларға рахмет айтамын. Анашым, әкешіме мүмкіндік берген үшін киноға түсуге рахмет берем. Бәрі ғынады ең ұнайтын жері қамыр пісіргені. Ассалам алейкум, менің атым жөнім Ұрымбек Фахрам Елдосович. Мен осы Қарағанды қаласында тұрамын. Мен жақындарыма, туысқандарыма, нағашыларыма алғыс білдірем. Және де түсірім группаларына алғыс білдірем. Мынау кино маған өте ұнады. Қиын жақтар жоқ, бірақ та ана жаттаған кезде кішкене қиындау болады. Менің атым Рахымжанова Асима Русланқызы. Мен жасым 10-да. Қарағанды қаласы Майқұдық ауданында тұрамын. Мен кино маған қатты ұнады. Мен кинода маған кинода ұнаған кезі жанр екеміз саябақта жүріп, екеміз түскен кезегіне ұнады маған. Алғысымды көбінесе анамам білдірем. Себебі маған
sonça akşa tölüp, meni osunday şans berip oturganına, men anama alğıs aytam. Assalamu alaikum, men atım Khamim Erjan Erjanovı. Osayın deyin men 2 kino tüsken, bırak en aserli kino osı boldı. 4 jigittermi oturup, oynanağan osı kinoda kattınadı. Мен алғысымды ата-анама білдіремін. Өйткені олар осы киноға көп ақша төлеп, маған осындай шанс берді. Маған осы кинода ұнағаны 4 бала болып бір комнатада отырып ойнадық. Өз атмосферамыз болды. Мен бұл кинода ағаның ролін, бірінші баланың ролін ойнадым, ағаның ролін, ең үлкен бала болып. Мен жасым 13-те, сондықтан мен аға болдым. Мен ойымша я алғыш алдым. Мен Батар Аруна Асылбек қызы. Қарағанды қаласында 14-ші мектепте тұрамын. Жасым 8-ден 2-ші А класында оқимын. Мен 1-ші ата-анама алғыс айтамын. Түсірілу тобына алғыс айтамын. Жерованай. Менде түс көргенім. Өзім образым өзім. Жақсылап ойнай алдым ба негізі? Бұдан да күшті ойнай алатын ба? Бұдан да күшті ойнай алатын.